Достар, сәлем, қалайсыздар? Бүгін екінші күн сіздермен. Екінші күн бұл өте маңызды сабақтар, негізі өте маңызды сабақ. Кешегі бірінші сабақтың ұнағанына прям қуаныштымын сіздерге, отзывтарыңызды да оқып жатырмын, рахмет. Енді достар, мен сіздерге айтайын, бұл маған бүгінгі айтылатын сабақ. Менің жеке аккаунтым арқылы бүткіл табысымды осы жеке аккаунтпен, осы бизнес аккаунттарынан тауып жатырмын. Сондықтан олар маған қалай көмектесті, мен соны айтамын, жақсы ма? Жалпы қараңыздар. Ең бірінші бүгінгі айтылатын нәрсе екі тақырып. Біріншісі, біздің инстаграмға салған посттарымыз неге нәтижесіз? Бірінші. Екіншіміз, бізде инстаграмда қандай копирайтинг өтеді осы. Жақсы ма? Осы туралы сөз қозғайтын боламыз. Енді қараңыздар, достар. Бізде инстаграмда ең жіберетін екі қателік бар. Ол бірінші, біздің аудиториямыздың анықталмағандығы. Біздің аудиториямыз нақты емес, аудиториямызды біз білмейміз. Екінші, қажеттілігін анықтамадық. Енді қараңыздар, ары қарай қалай болады? Бірінші, аудиторияңызды анықтап алу керек. Мысалға, онлайн копирайтинг курсы бар, мысалы бізде. Онлайн копирайтинг курсын алсаңыздар, біздің аудиториямыз кім? Біздің аудиториямыз SMM мамандар болуы мүмкін. Енді бастап жатқан маркетологтар, жұмысынан жалыққан адамдар, жаңа жұмысты талап еткісі келеді, немесе үйде отырып ақша тапқысы келеді. Яғни үйден шықпай шынымен онлайн түрде тапсырыстарını жасай бересің. Келесісі жұмысы жүрмей тұрған кәсіпкерлер. Бұл қарапайым төрт аудитория. Енді қараңыздар, мен үнемі мына нәрсені айтам. Біз жарнама жасаған кезде адамдардың барлығына каша берген сияқты береміз. Яғни, сен осыны жесең де жейсің, жемесең де жейсің деген сияқты тупа бағыт жоқ, бағдар жоқ, жай ғана бір посттарды сала береміз. Ол дұрыс емес. Екінші, қажеттілік. Енді қараңыздар. Мысалға, кәсіпкердің қажеттілігімен үйде отырып ақша тапқысы келетін адамның қажеттілігі басқа. Көрдіңіздер ме? Мысалға, кәсіпкер ол табысын өсіргісі келіп жатыр. Ол шынымен өзіне копирайтер дайындап алып, үнемі тұрақты түрде, яғни система болғанын қалайды. Енді маркетолог ол табыс тапқысы келеді. Өзінің жұмысын жүргізіп беріп отырған кәсіпкерлерінің ақшасының көбірек болғанын қалайды. Оларға көмектескісі келеді. Дұрыс қой? Енді қарасаңыздар, бізде жалпылама реклама жібереміз. Вот, енді қарасаңыздар, қажеттілік осы сияқты адамдардың қажеттілігін анықтап алсақ, біз оларға не беру керектігін білеміз. Мысалға, жаңа кәсіпкерлер мен маркетологты айттым. Кәсіпкерлер уже олар білді, яғни олардың жарнамасы копирайтинг болмаса жүрмей, табысы өспейді. Яғни біз оның болын білдік, қажеттілігін білдік, посттарды осыған қарап кәсіпкерге бағыттап жазамыз. Одан кейін екіншісі, біздің аудиториямыз, ол бізде жаңағы маркетологтар. Маркетологтар қанша біреулерге жарнама жазып берсе де, инстаграмын жүргізсе де, оларда не жоқ, нәтиже жоқ. Неге? Себебі олар жаңағыдай копирайтингті меңгерген жоқ. Демек, оның проблемасы, қажеттілігі жарнама жазуды үйрену арқылы клиенттеріне клиент көбейтіп беру. Яғни ол клиенттеріне клиент көбейтсе, ол әрине соған сай табысы да көбейеді. Бұл қарапайым екі ереже. Яғни мен айтқан қателік. Енді достар, қараңыздаршы, осыдан 2 күн бұрын, 3 күн бұрын менің курсымда оқыған кісілер мынандай нәтиже айтады. Біз аудиториямызды анықтағаннан кейін, инстаграмда аудиториямызды анықтап алып, оларға жеке реклама жазғаннан кейін біздің нәтижеміз өсе бастады. Тіпті бір кісі 30 адам инстаграм, то есть 30 адам инстаграмнан хабарласқан, соның 15-і ол кісінің курсына тіркелген. Мен қазір скрин осында салып қоям, қазір көресіздер. Бұл дегеніміз не? Демек, адамдардың біз қаншалықты қажеттілігін, оның проблемасын білгеннен кейін, біз соған сай подход жасай аламыз. Демек, әркімге өзінің ұнаған тамағын берсек, оған приятно, яғни ол сүйсініп жейді сол нәрсені. Дәл сол сияқты аудиторияда осы. Және бұл достар, өте қазбалай береміз, бұл жаңадай терең кете беретін жағдайда, бірақ осыны сіздер нақты білсеңіздер, аудиторияларыңызды дөп тапсаңыздар болды, клиенттер сіздікі, олар өзінен өз жинала береді оған. Соған сай посттардың ретін саласыздар. Бізде 3-ші күнде контент план туралы сабақ өткізем, жақсы ма? Сол жерде реттілігін салуды бір шама айтып кететін болам.
Қараңыздар, қажеттілігін анықтап алдық, Енді осылай жазамыз. Біздің онлайн копирайтингта да біз пост жазған кезде, реклама жазған кезде бір қарапайым нәрсені айтайын. Мен осыдан бір 20 күндей бұрын демо курсымның рекламасын шығардым. Ол жерде аудиторияны екіге бөлдім: кәсіпкерлер және маркетологтар деп. Маркетологтардың уже бөлі басқа, қажеттілігі басқа, дұрыс па? Оған сай бөлек реклама жасадым. Дәл сол сияқты кәсіпкерлерге бөлек реклама жасадым. Сенесіздер ма, 2100, то есть 2300 ба сондай теңгеге бір түннің ішінде 241 заявка түсті. 2000 теңгеге. Бұл нені білдіреді? Бұл дегеніміз біздің аудиторияны қаншалықты дұрыс анықтасақ, онда біз соншалықты клиенттеріміз табамыз. Яғни біз соншалықты жылы дайын адамдарды алып келеміз. Яғни оған жеке подход жасадық біз. Болды, артық еш нәрсе емес. Мысалы, кез келген адам өзіңіздің алдына проблемасын шығарып берсек, онда ол міндетті түрде оны сатып алады. Неге? Себебі ол өзінің проблемасын көрді. Бұған сай жаңадай отзыв алу әдісі деген сияқты түрлі сабақтар бар, бірақ достар, оның барлығы бізде алдағы болатын 5 күндік ақылы курста көрсетілетін болады. Енді қазір сіздерге бүгінгі сабақтың екінші тақырыбы, ол Инстаграмда қандай копирайтинг өтеді, соны айтатын болады. Екінші сабақтың екінші тақырыбы Инстаграмда қандай копирайтинг өтеді. Білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар, мен айта кетейін. Жалпы копирайтингтің мен қолданып жүрген соңғы жылдары және нәтиже шығарып жүрген өздеріңіз де білесіздер кейстарымды, 19 миллион теңге табыс тапты дедім, 10 миллион теңге табыс тапты, 100 мың, 200 мың адамдар тіпті бір апталық табыстарын бір күнде тауып жатыр. Бұл дегеніміз не? Копирайтингтің офферінің дұрыс болғандығы. Енді достар, сіздерге мына нәрсені бөлісіп кетейін. Бізде адамдарда, то есть копирайтингтен андай 3 түрлі копирайтинг бар. Ол біріншісі проблемасын шешу арқылы жасалатын копирайтинг, екінші сұрақ қою арқылы жасалатын копирайтинг, үшінші возражениясын жабу арқылы жасалатын копирайтинг. Енді қазір сіздерге мен проблемасын шешу арқылы жасалатын копирайтингті түсіндіріп кетемін. Жалпы проблемасын шешу арқылы деген бұл сіздің аудиторияңыздың проблемасын анықтап алу. Аудиторияңыздың. Айтайын ба, копирайтингтен андай түсінік бар. Кім өзінің аудиториясын, яғни өзінің сатып алам деген адамдарының толық таниды, толық біледі, сол адамда міндетті түрде сатылым болады. Себебі ол бүткіл оның проблемасын біледі, мен соны жауап берем деп айтады. Мысалға, сіздерде араларыңызда қазір біреулеріңіз не Инстаграмға жазатыныңыздарыңызды білмейсіздер. Біреулеріңіз Инстаграмда қалай сатылатын пост жазуды білмейсіздер. Біреулеріңіз қалай Инстаграмда копирайтинг жазуды білмейсіздер. Міне, осының барлығы әртүрлі. Тіпті араларыңызда отзывты қалай дұрыс алуды білмейсіздер. Отзыв деген ол бір клиенттен бір клиент әкелетін жаңағыдай отзывтың түрі болады. Оның өзінің ережесі болады. Көрдіңіздер ма? Енді мен сіздерге айтайын. Жалпы қайталап айттым, копирайтингтің 3 түрі бар дедім. Енді менің аудиториямның проблемасын білдім, мен соған сай подход жасаймын. Дәл осы сияқты копирайтингта да проблемасын шешу арқылы жасалатын копирайтингтің түрі бар. Проблемасын шешу арқылы жасалатын копирайтинг ол әр аудиторияңызда әртүрлі проблема болса, онда сіз әртүрлі копирайтинг жазасыз. Бірінші, адамдардың проблемасын жазу. Проблемасын жазу ол қалай болады? Қараңыздар, мысалға, айтады, ағылшын тілі курсы дейік, мысалға, айтамыз, сіздің балаңыз үнемі ағылшын тілінен деңгейін көтере алмай жүр. Мектептегі бағалары төмен, сыныптағы ең жаңағыдай төменгі үлгерімі нашар деген оқушылардың қатарында, сіз қанша оқытсаңыз да балаңыз түсінбейді, ниеті жоқ, үйренгісі келмейді, ұстазын мүлде жақсы көрмейді деген сияқты осындай проблеманы бәрін айтасыз. Мысалы ретінде айтып жатырмын ғой, себебі баласы ағылшын тілін нашар оқитын ата-ананың проблемасы осы. Осылай проблемасын айтамыз. Одан кейін екінші біз шешімін айтамыз. Шешімі. Яғни қараңыздар, енді бұлай пост жазамыз да, то есть копирайтингті кеттік, проблемасын бәрін айттық, бірақ осылай проблеманы айтамыз да, былай айтамыз. Бірақ бұл деген сөз сіздің балаңыз топас, немесе ақмақ, немесе одан еш нәрсе шықпайды деген сөз емес. Бірақ балаңызға дұрыс білім берілмеуі мүмкін, немесе дұрыс подход жасалмауы мүмкін. Балаңызбен дұрыс сөйлесе алмағандықтан сіздерде осындай нәтиже деп, осылай проблеманың шешімін ақырын көрсете бастаймыз. Сіздер енді келесі қадам жасау керекпіз ғой. Екінші проблемасын уже шешімін айта бастаймыз. Бізде ағылшын тілі курсы бар. Ағылшын тілінде бұл курста сіздің балаңыз мысалға бір айдың ішінде нандай нәрселерді үйренеді деп уже біз артықшылықты айтамыз. Үшінші қадам артықшылық.
Сіздер артықшылықтарыңызды айта бересіздер, преимущество деп айтамын мен. Жалпы ең кем дегенде 5 абзацпен жазылған артықшылық болу керек. Бұл өте ключевой нәрсе, жақсы ма? Артықшылық болады, жазасыздар. Одан кейін келесі бағаны сату деген, келесі этап бағаны сату. Ол қалай? Уже сіз артықшылығыңызды айттыңыз, курста не үйретілетінін айттыңыз, енді сіз бағаны айту керексіз ғой. Адам деп қоя салмау керек, бағаны сіз сату керексіз. Бағаны сатқанда қалай? Яғни, мысалы, курсыңыз 5000 теңге болатын болса, былай айтуға болады да, балаңыз айына 10.000 теңге деп емес, немесе бір сабаққа 1000 теңге төлейді. Болды. Осылай айтуға болады. Немесе былай да айтуға болады. Күніне мынанша теңге төлейсіздер деп, бүткіл стоимостьті, өзінің бағасын, оны бөліп тастайсыздар. Осылай күнде шығады. Сонда ол адамға цифр аз көрінеді. Вот, осы ключевой нәрсе, бағаны сату. Келесі іс әрекетке шақыру, яғни call to action. Дәл осы сияқты Инстаграмда да осыны іс әрекетке шақырасыздар. Болды. Яғни сіздер хабарлас, номеріңді қалдыр, тегін ақпарат ал, тегін сабағымызды көр, алғашқы сабақты көріңіздер, ұнаса жалғастырасыздар деген сияқты осындай call to action'дарды ұсынасыздар. Бұл қарапайым осы 5 жол, Достар, толығырақ копирайтингтің түрі біздің 5 күндік сабақта арнайы осы копирайтингтің 3 түріне арналған мен өзімнің бір курсымның сабағын берем. Ол сіздерге копирайтинг жазып үйрену үшін. Әрине ол копирайтинг деген бүткіл толық нұсқасы емес, бірақ Инстаграмда соны қолдануға болады. Жалпы бүгінгі сабақ сіздерге мен ұнады деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Ертеңгі сабақ бомба, вообще күшті сабақ. Себебі біз енді үйренген нәрселерімізді қалай контент планға айналдырамыз, қалай бір айлық планды жасаймыз. Ертең соның шолу сабағын өтетін боламыз. Рахмет, сау болыңыздар.